Түркістан қалалық әділет басқармасы 2018 жылы атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Бір жыл ішінде басқарма кеңесінің кірісіне 5565 қаттар түскен. Оның ішінде әр салаға қатысты өтініштер де бар. Ал аталған мерзімде 6556 құжаттар да тіркелген екен. Түркістан қалалық бөлімімен 2018 жылына 5 айда қалған жеке және заң тұлғаларын жылжымайтын мүлікке құқықтар мемлекет тіркеуге жалпы 4300 өтініш қабылданған. Оның ішінде 37 өтініш мемлекет тіркеуден тоқтата тұрса, 5 өтініш мемлекет тіркеуден бас тартылған. Сонымен қатар ақпараттық қызмет бойынша құжаттардың көшірмелері 30 және 196 құжаттардың 4 нұсқасы берілген. Мемлекет тіркеуден 8127000 теңге алым суммасы өндірілген. Жылжымайтын мүлік құқықтарды мемлекет тіркеуден Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысына сәйкес өзгерістер енгізу және мына үкіметтің 2010 жылы 9 шілдесі номер 13038 қаулысына сәйкес жылжымайтын құқықтар ауыртпалықтарды тіркеу мемлекеттік қызмет стандарттарына жетілдірілген түрде жүргізілген алым ставкаларына байланысты жүргізген мемлекеттік тіркеу саны 15. Одан 276575 теңге алым суммасы өндіріліп жеңілдікпен тәртіппен тіркелген. Сондай ақ Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 460 бабына сәйкес тіркеу мерзімі өткен құжаттары бойынша 170 әкімшілік іс қозғалған. Оның ішінде 4 әкімшілік іс бойынша мемлекетке 48100 теңге салық өндірілген. Ал қалған 166 әкімшілік іске ескерту түрінде жазалар қолданылған. Әкімшілік бойынша 460 бабы бойынша 80 әкімшілік іс қозғалып, және әкімшілік ретінде ескерту берілген. Бізде мына кейін білесіздер, жаткерлік бойынша құқық саласы бар. Жалпы мынау 2 семинар, 2 дөңгелек үстел өткізіліп, 2 мақала жарияланып, телеарнадан, радиода бір сұхбат беріліп, 16 дәріс оқылған. Жаткерлік саласы бойынша өткізілген іс шаралардың 3 ақпараттық әділет департаменті ресурстарына жарияланған. 2018 жылы бірлескен бұйрыққа сәйкес құқық органдарымен бірлескен тексеру жұмыстары жүргізілмеген. Соған қарамастан департамент қызметкерлерімен бірлесіп тексеру нәтижесінде бізде де жаткерлік бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексі бойынша 158 бап 3 әкімшілік іс қозғалып сотпен толығымен қанағаттандырылған. Жалпы олардың суммасы 194805 теңге айыппұл салынған. Бір сөзбен айтқанда басқарманың атқарған жұмыстары көңіл қуантарлықтай. Жиын соңында басқарма тарапынан сұрақтар жолданып, толық жауаптар да берілді. Сондай-ақ облыстық әдет департаментінің басшысының орынбасары Ерлан Жеңісбекұлы басқармаға ескертулер де жасап, 2018 жылы біршама талапқа сай тапсырмалар да берді. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.